Областта КВИ жұқтырғандар саны азаяр емес. Өткен тәулікте өңірде 151 адамнан коронавирус анықталды. Ең жоғары көрсеткіш Петропавлда тіркелген. Облыс орталығында 39 адам вирус жұқтырған. Қызылжар ауданында 22, Жамбыл ауданында 14, Аққайың ауданында 13, Есіл ауданында 12, Мамлют, Айыртау аудандарында 11, қалғандарында 10-нан төмен. Індет басталғалы облыс бойынша осы күнге дейін 27120 тұрғын вирус шықтырды. Қазір жұқпалы аурулар ауруханасы 48%-ға жүктелген. Бұл жерде 771 адам ем алып жатыр. 51 науқастың жағдайы ауыр. Коронавирус басталғалы жалпы 266 жерлесіміз ауырып қайтыс болды. Соңғы тәулікте 4 адам вирустан көз жұмды. Ал жазылып шыққандардың саны 24102 адам. Коронавирусқа қарсы вакцинация жайына келсек, бірінші компоненті 248027 адам алған, ал екпенің толық курсынан 230508 адам өтті.